АИТВ инфекциясының таралуының үш жолы бар. Жыныстық, парентеральды, қан, шприцтер, инелер, кесетін құралдар және тағы да басқалар арқылы. Тек, анадан ұрыққа дейін. Жыныстық қатынас кезінде АИТВ-ның берілуі. Жыныстық қатынастың барлық түрлерінде АИТВ-ның берілу қаупі бар. АИТВ жұқтырған адаммен қорғалмаған әрбір жыныстық қатынас жыныстық серіктесіне жұқтыру қаупін тудырады. АИТВ-ның қан арқылы берілуі. Жұқтырған адамның қанында вирустың көп мөлшері бар, және ол басқа адамның қанына тікелей енген кезде өте жұқпалы болады. Анадан балаға берілу жүктілік кезінде, босану процесінде, туылғаннан кейін, емізу кезінде.